Достар, қараңыздар, міне қаншама көлік тұр. Бұл Грузия. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Ендеше қазір осынша көліктер тұрған барлығын түсіріп шығам. YouTube каналға тіркеліп қойыңыздар, кім тіркелмеген болса. Біраз көліктер көрсетем. Және Instagram канал бар, достар. TikTok бар, сояққа да тіркелсеңіздер болады. Күнделікті видео шығады. Ендеше көрейік көліктердің бағаларын. Ал енді Mercedes'тен бастайық. S60 AMG V8 Biturbo деген. V8 4x4. Так, 4x4 51 мың миль жүрген. 81 км-мен. 17-ші жылғы 09. 4 объем. 2 турбомен. BMW 2019 жылғы 3 объем, нағыз керек объем. Мынау растаможкеде жақсы өтеді. 540 деген, бағасы $42,000. Ал жүрген милі 37,500. Люкпен, іші қара кожа, плавающее сиденье, полный автомат, электроника іштері. Пуш-стартпен бесключевой доступ. В общем, бәрі бар жаныңа керек. Әдемі ақ түс, керемет. 540i деген. Так, енді алдарыңызда, достар, Subaru Forester деген. 2015 2.5 объем. Нағыз жақсы. 3 миллиондай шығады растаможкасы. 94 миль жүрген. Бағасы 9500 люкпен. Бесключевой доступымен кәдімгі. Плавающее сиденье. Пуш-старт бар. Іші толықтай былғары. Полный электропакет. Мультируль. Әдемі Subaru'ктер 4x4 дөңгелегі тебеді, достар. Мыналар енді біздің жеткізуіміз, достар, $1700 Қазақстанға жеткіземіз, Ақтау және Атырау қалаларына. Ал сол жақтан ар жағына мына көліктерге именно 3 миллион, 3,5 миллион арасында қазақ нөмірі аласыздар. Сонымен болды, барлығы заңды түрде қазақ нөмірімен Subaru мінесіздер. Міне әдемі көлік. Көп сұрайды менен. Lexus RX, именно осы кузовтар. Бағасын көрсете кетейік. 4x4 78 мың миль жүрген 14-ші жылғы RX 350, $18,000, достар, $18,000. Көріп тұрғандай полный комплектация, бесключевой доступ, электропакет, память сиденье, пуш-старт, бесключевой доступ. Обдув, подогрев, бәрі бар. Жаныңа не керек? Задний камера. Әдемі, ашық кожа салон екен. Осылай, бағаларын көрдіңіздер ғой. 18 мың, енді саудасы болады, әрине, саудаласамыз. $1-2 сіздер үшін түсіріп беруге дайынбыз. Іштері аппақ әдемі. Осылай міне, хабарласыңдар. Телефон осы видеоның астында болады, міндетті түрде. Хабарласасыздар WhatsApp-қа. Toyota RAV4 2020 жыл соңғы кузов, достар. 14 мың миль ғана жүрген, 29,500 сұрап тұр. 21-ші жылғы. Бұда да люк жоқ. Қазір комплектациясын қараймыз. Бесключевой доступта жоқ. Тек қана еле дейді. Ең жаңағы. Еле деген ең простой комплектация, достар. Бірақ 4 дөңгелек тебеді. Повреждение почти жоқ. Әдемі көлік. Іші мата орындықтары. Тіппен қызат. Айтқанда еле. Простой комплектациясының өзі 29,500. Бірақ бұның да әртүрлі бағада болады. Кез келген түсте, қандай түсте керек барлығын тауып бере аламыз. Осында Грузияда жүрміз деген сияқты. Достар, қараңыздар, 2 қызыл Corolla. Әдемі екен. Екеуінің де бағасы 15,500. Мынау 15,500, мынау 15,700. Мынау 29 мың миль жүрген 1.8 2020. Енді мынаны көрейік. Мынау да 1.8 19, бірақ бағасы қымбат 41 мың миль жүрген. Бұл жерде енді бұрынғы историясы қалай соғылды, қатты соғылды ма, подушка ашылды ма, ашылмады ма, соғанда байланысты бағалары. Енді осы Corolla'нда көп сұрайды, мінекей бағалары. Осында іші мата, простой комплектация, бағалары $15,000. Міндетті түрде саудасы болады, саудаласамыз, барынша сіздердің көздеріңізше саудаласып, соның үстіне тек қана $1700 қосып Қазақстанға жеткіземіз. ар жақтан рәсімдеуіне толықтай көмектесіп береміз. Қазақ нөмір алғанша. Екеуі де эле комплектация екен.
Мінекей Короллалар. Ал енді достар, Toyota RAV4 кроссовер. Бұны да көп сұрайды, қазақтардың жақсы көретін көліктері. 16500 бағасы, 58000 миль жүрген, жылы 2017 2.5. 3-ке дейінгі объемдар, достар, Қазақстанда жақсы растамушке дәл кетеді. Еще 4 дөңгелегі тиеді. Люк жоқ екен. Кілтпен қызат, іштері мата. Бұл да эле комплектация. Дәл айтқандай эле нұсқасында 4 дөңгелек тиеді. Ақтауға апарып теңіз жағада смело айдай қояды. Батпайсың, патырлатып. Егер сүйсең, алдай берме, еркелеме, егер ал мен сүймей қалсам өкпелеме. Достар, міне 2021 жылғы RX 350 қолында қағаз бар, міне 11000 жүрген, $48000 сұрап тұр. 3.5 2021 достар. Не керек, ішінде жанына рахат бәрі бар. Электрический сиденье, электрический руль барлығы. Қолмен руль электрический. Память сиденье барлығы авто. Плавающее сиденье, подогрев, вентиляция барлығы бар. Вентиляциялардың өзі автоматический ғой. Өзі реттеп тұрады барлығын. Бағасы $48000, 21 жылғы 3.5 объем, панорама кришамен. RX 350. Достар, міне сіздер үшін біраз көліктер көрсетіп жатырмыз, бағаларын барлығын. Және біраз көліктер жіберіп жатырмыз. Сондықтан достар, лайктарыңызды аямай, каналға тіркеліп кетіңіздер. Біраз адам тіркелмей қарайды екен. Енді сосын, достар, WhatsApp достарға бөлісуді ұмытпаңыздар. Солай. Жылға беркі ойынша RAV4 соңғы кузовтағы 33500 сұрапты, 24000 миль жүрген. Әдемі екен, люк жоқ, бесключевой доступ бар, датчик слепых зон, плавающее сиденье, беркі ойынша 20. Іштерін қараңыздар. Іштер кішкене өзгеше сары, оранжевый. Оранжевый мен қара араластырған. Еще мынау чехолдар, орындықтарда басқаша тігілістері. RAV4 деген мына жерде қызылмен жазу бар. Кішкене ерекшелеу екен, лайлар қарағанда. Normal Eco Sport деген режимдер бар. Датчик слепых зон. Тағы не бар? Highlander XL нұсқасында 2015 жылғы. Push-start бесключевой доступ, обогрев зеркал, подогрев сиденье барлығы бар. 112000 жүрген, бағасы $18000 достар, бағасы жақсы. Ендеше хабарлассаңыздар болады. Бұрын қоямыз. Ұнайтындар болса. Ішін көрсетіп жібер, люкпен XL нұсқасында 4WD плавающее сиденье, водительский. Ішін көрсетіп. Артқы шторкалары бар екен. Ал достар, мінекей барлығын көрсеттік. Сіздер үшін бағалар қалай екен комментке жаза кетіңіздер. Қазақстаннан әлде қайда арзан. Осы жерден келіп біраз қазақтар көлік алып жатыр. Біздер де сіздер Қазақстаннан келмей, осы жерден сіздер үшін барлығын салып жібере аламыз. Бағалар $1700, кез келген көліктің үстіне $1700 қосып Қазақстанға жеткіземіз. Және ар жақта түгел қазақ қылып, рәсімдеуіне дейін көмектесіп береміз. Қазақ нөмір алып береміз ғой, бір сөзбен айтқанда. Ендеше каналға тіркеліп қойыңыздар, еңбекте бағалаңыздар, және WhatsApp достарыңызға бөлісіп қойыңыздар. Осылай достар.